Бұл көшірмелер түпнұсқаға барынша ұқсайды. Кунсткамераның мұрағаты жобасында ұсынылған жәдігерлер белгілі тарихи тұлғалармен байланысты. Мұражай қонақтары үшін көрменің арнайы экскурсиялық мәтіндері дайындалды. В рамках популяризации музейного дела и музей сендерте аясынақ мұл облыстық тарихи өлкетану музейі Санкт-Петербург қаласының қоғамдық бірлестігімен бірлесіп екі жылжымалы көрме ұйымдастырды. Бұл кунсткамера және ежелгі Египеттің мумиялары. Бұл көрмелердің ерекшелігі бірегей экспонаттар ұсынылған. Олардың түпнұсқалары бір кездері Петр біріншінің кезінде жинақталған. Бұл әлемдік өркениеттердің тарихи мәдени мұрасына баулу мақсатында ұйымдастырылды. Сондай-ақ көрмеде кәдесыйлар коллекциясы да ұсынылған. Көрменің алғашқы қонақтары Көкшетау қаласының жоғарғы медициналық колледжінің студенттері болды. Яғни жас өрендер ежелгі Египет және кунсткамераның императорлық әлеміне саяхат жасады. А также египтяне, когда хоронили своих усопших, приносили богатые дары, да? Там мне понравилась комната с кунсткамерой. Маған кунсткамера бөлмесі ұнады, және осы залдағы экспонаттармен мен үшін өте қызықты болды. Ежелгі Египеттің мумиялары бар бөлмеде назар аударады. Біз Египеттің мәдениетін, олардың ерекшеліктерін білдік, және өзім үшін көп нәрсе білдік. Кунсткамераның мұрағаты, елес картиналары, көрме жобалары тек тарихи мәдени ғана емес, сонымен қатар анатомиялық құндылық, сауатты өмір салтын насихаттау болып табылады. Абзал Заматлы, Асан Абуталиев, Берік Манап, Көкші ақпарат.